Қолымда Blackview Tab 15 Pro планшеті. Бірінші көрінішті өз нарқыға мос бюджет ва сұфатлы планшетке оқшайды. Росынан қам шынақа мекен еуімі, видеоны оқырды біліп оламыз. Лекен бұ планшетті сізіні харан қолдырады гөнчі қатылар қам бор, масылан, анбоксингіні өзеді. Коробканы өшіміз білен, бізді шүнчекі планшет емаз, чихол бор, планшет күті болады. Чихол қаны қадыр арзон сұфат емаз, материаллары сұфатлы, көрініші қам чиройлы. Көпчілік брендлер комплектке бало қам солмаген пайтты, бұ албатты кодты плюс. Қолымыздан үш бұрчек ясап, бұны четке оқойым. Бұ ерді яна Type-C сым, 18 ватлик қуатлагич, мануал ва үші бошқача болген стил, слот үшін скрепка, ва хатоки хмоя шешесі хам бор. Узы планшетке хмоя пленкасыз заводтан орнатылген. Ярым ел ішеткенігізден кейін пленканіз қырылып кетсе, оны хмоя шешеге алмаштырышыңыз мүмкін. Узы мұнай қылып олгенде, құрылмангіз сыны бұны тез алмаштырышыңыз көп компанияларге фойда, лекен Blackview-дагілер чихол білен хмоя шеше қойгені сал болсам тақсынге лойық. Коробканың ішіндегі барша нәрсені алдық, енді планшетіні ташқы көрініш хақыда гәпләштік. Планшет үш хіл, біздегі күлрәңден ташқары күмуш ва көк рәңлер хам бор. Көрініші минималистик. Бұндай құрылманы олып үріш қанчалік құлай. Оғырлығы 525 грамм, ингичкәлігі 73 мм. Одатай планшетлерден біраз еңгер ұрық. Ұзақ мұддат көтеріп үрсәңіз хам оғырлығы білінмайды. Агар ноутбук білен салыштырсак, анча еңгер. Планшетнің корпусы металдан қылынген, шүнің үшін қолды ұшлаш еқімлі. Ба бұ ерді 4-ті стереодинамиклер қам бұл. Хақиқаттан 4-ті динамик динамик. Біз қам авалге шоумагендік, лекен қозыр бұны текшіп қолымыз. Сімлі құлақшылар мұхлеслері үшін планшетінің бұрчакеге 3,5 мм-лік разъем қолдырылген. Бұндан ташқары 2-ті сим-карта, екі бітті сим ва 1 терабайт кече флешка орнатыш мүмкін. Лекен бармоқызы сканеры, екі клавиатура ұлайдыген магнит афсуске ек. Дисплей екілгенде әтібор рамкаларге түшәді. Планшетінің экран рамкалары жа қатты емаз, лекен айпадлардан кейін масалан брос хұнык көрінен. Солыштырыш албатты адолатлы емаз, лекен шүнчаке сезген нәрсен. Экранның өзі кәтті Full HD Plus IPS матрица. Экранге жүді яқындан қарагенде пикселлер білінады. Операцион тізімі бұй ерді Android 12-ні ұста құрылген Dock OS. Бұ Blackview-ні тізімі. Ва, бошқа бір Android-лерге қарагенде кәтті фарқлар йоқ. Ортықша дастурлар йоғылыге үчін кәтті респект. Фақат офисті ішлейдігенлер үчін олдындан WPS офис пакеті тайор қылып қойылген. Планшеттің ішләш тезілігі жүді қам зор деп айтолмайман, лекен отта йоман қам емес. Процессоры Unisoc T606. Оператив қотыра 8 ГБ, яна 6 ГБ виртуал қотыра қошылышы мүмкін. Қанчалік тез ішләшіні PUBG ойнап қарайдыген болсайк, ортача настройкаларды өзіні яқшы көрсетті. Максимал настройкаларда есе 30 FPS-гече чықшы мүмкін. Үнчалік қам маза қылып ойна olmaysiz. PUBG o'ynayotgan payt yana bir noqulaylikni sezdim. Agar ikkita barmoq bilan birdaniga bossangiz, personaj boshqa tomonga qarab ketadi. Displayda multitouch bo'lishiga qaramasdan, u o'yinga moslashmaganga o'xshaydi. Qotmasdan o'ynasa ham, bu jihatlar noqulay. Lekin ofis ishlari, YouTube'da video ko'rish uchun planshet ancha qulay. Doimiy xotirasi 256 GB, planshetga bunaqa xotira bemalol yetadi. AnTuTu va throttling testlardagi natijalar ham yomon emas. Faqat throttling testni glyuklar sababli oxirgacha qila olmadi. 8200 mAh soat akkumulyatori odatiy foydalanishga bir kunga yetadi. Ya'ni ozgina o'yin o'ynab, ozgina video ko'rib, asosan ofis ishlarini qilib, matn yozsangiz 8-12 soatgacha ishlab beradi. Faqat video ko'rib o'yin o'ynasangiz 3-6 soat. Esingizda bo'lsa, komplektida стилус хам бор. Стилусның мана бұндай магнитлі қопоғы бор. Үші есі өзгече. Планшетнің өзідегі мультитек блокнот дастуруда стилус білен нымадырлар езіш чізішіңіз мүмкін. Стилусның жүді хам сұфатлі деп болмайды, лекен планшетнің нарқыға ниспатан емон емес. Ең қызығы бұ камера. Планшетнің камерасы қақыды кәпірішін алдын, сізге савод. Өзі планшетке камера керек мү? Өбу кем камерадан фойдаландым, екі ең мү? Албатты, изоқларды өзіп алдырын, чүнкі ман планшетті камерасына өмімен фойдаландымын мүмін. Фақат олд камерасы. Blackview-нің асоси камерасы 13 мегапиксел, селфи камерасы есі 8 мегапиксел. Вау, дейдіген дәрежеде расым видеолар чықарып болмайды, лекен құжатларыны расымге олсаңыз, хамы езулар яқшы көрінеді. Видео оладыген болсайк, тез қаракетләнедіген жисімлеріні олышке қиналады. Стабилизациясы йоқ деса хам болады. Лекен планшетлерінің камерасы видео чатлары үчін керек назарымда, ва бұ вазифа үчін сұфаты етеді. Blackview Tab 15 Pro-да, яны компьютер режимі хам бол. Созланмалар орқалы бұ функцияны
yoqib qo'ysangiz, xuddiki kompyuterdan foydalangandek bo'lasiz. Bemalol ekranda bir nechta dasturni ochish mumkin. Ssenariy, matnlar, maqolalar yozish uchun juda qulay funksiya. Planshet zo'r emas, lekin uni yomon deb aytishga til ham bormaydi, chunki u qimmat emas. Xotirasi 256 GB. 4 seriya dinamika bor. Displey katta, kompyuter rejimi ham bor. Ofis ishlarini qiladigan yoki shunchaki planshetdan foydalanmoqchi bo'lgan odam uchun hamma afzalliklari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, mutlaqo o'zini oqlaydi. AliExpressda o'rtacha 108-200 dollar bo'lsa, O'zbekistonda Musaffo Osmon solig'i bilan qimmatroq bo'ladi. Qisqacha qilib aytganda 2023 yil uchun normal byudjet planshet. Bu esa pakapakida sizlar bilan Setora bo'ldi. Hammaga xayr.